Италияда жоғарғы сот 2012 жылы апатқа шыраған Коста Конкордия лайнерінің капитаны Франческо Скеттинаға үкім шығарып 16 жылға бас бостандығынан айырды. Сот оған кеменің суға батып 32 адамның өліміне кінәлі деген шешім шығарды. Сот үкімін Скеттина Римдегі Ребибия түрмесі қақпасының алдында тұрып естіді. Себебі ол елдегі жүйені пайдаланып, іс толық қаралып біткенше бостандықта жүрген. Алайда кеме капитанының қорғаушылары жергілікті соттың шешімімен келіспей, адам құқықтары жөніндегі Еуропалық сотқа шағым түсіруді көздеп отыр. Естеріңізге сала кетейік, Коста Конкордия лайнері 2012 жылы 14 қаңтарда жерорта теңізіндегі Джилио аралында судағы жартасқа соғылып, апатқа ұшыраған болатын. Салдарынан 32 адам қаза тапқан еді. Кемеде су өткізбейтін есіктерде ақау болғаны аян болды емес пе? Лайнердің батып кетуіне сол себеп болған. Бірақ біз сотта бұл дәйекті қолдан алмадық. Өйткені кемені бұзып тастағандықтан Скеттинаны қорғау үшін қолданылатын айғақтан айырылып қалдық. Кеме жолаушылары істің жабылғанын сұрады. Біз лайнердің апатқа ұшырауына Скеттино ғана кінәлі емес екендігін білеміз, бірақ істің бүгін біткенін қаладық.